Түркістан облысының тұрғыны Заруи Азизян 47 жаста. 2013 жылы жұмыс істеп жүргенде аяқ қолының әр жері үйі бастаған. Арада бір жыл өтпей жатып, оның сол көзі кенет көрмей қалады. Шетел асып, түрлі қымбат тексеруден өткенмен науқасқа дәрігерлер нақты диагноз қоя алмаған. 2015 жылы маған алғаш рет шашыранды склероз диагнозын қойды. Назира Асанқызына рахмет. Егер бұл дәрігер болмаса, маған нақты диагноз қою ешкімнің қолынан келмеді. Біз сияқты науқастарды нақты емдеу түрі жоқ. Мемлекеттен қолдауға мұқтажбыз. Бізге назар аударып, әлеуметтік көмек көрсетсе дейміз. Шашыранды склероз жүйке жүйесінің созылмалы ауруы. Ағзаның иммун жүйесі клеткалары, жүйке талшықтары қабынғанға шабуылдайды. Клеткалар толық жүйке жүйесін бір уақытта әр жерден зақымдап, шашыранды тыртық қалдырады. Сондықтан бұл аурумен ауырғандарға ауру белгісі әртүрлі. Шашыранды склерозбен Шымкент және Түркістан облысында 150 науқас бар. Олар облыстық клиникалық ауруханада ашылған арнайы кабинетте тұрақты ем қабылдайды. Ондай дертке шалдыққан науқастар үшін дәрігерлер ашық есік күнін ұйымдастырып, барынша түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Нарушение миелиновой оболочки, демиелинизация развивается более быстро. Бұл аурудың жалпы бір ғана клиникалық көрінісі жоқ. Өйткені бұл нервтің әр түрлі жерден зақымдауы мүмкін. Мысалы басымен көз зақымдауы мүмкін. Соған байланысты бізде ем жүргізіледі және диагностикалық шаралар жүргізіледі. Диагностика шарасында алғашында МРТ және де тест бар, ЭДСС деп аталатын, және сонымен қатар бізде анализдер жүргізіледі, яғни иммунды жүйеден алынатын антиденелер. Неврологтың айтуынша бұл аурумен адамдар көбіне 25-30 жастан бастап ауырады. Оны аурудың екінші түрі немесе қозып басылып отыратын қайталама түрі дейді. Шашыранды склерозға 40 жастан бастап шалдыққандардың диагнозы аурудың асқынған түріне жатады. Мамандардың айтуынша олардың мүгедек болып қалу қаупі өте жоғары. Лаура Нақыпқызы, Амантай Өлбеков, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.